Саламатсыздар ма окуучулар, 6-чы сынып математика китабынын 520-чы эсебин орундай, амалдарды орундаңдар дегенген биринчи эсебимизден баштап чыгаратын болсак, бизде бөлүү жана косуу амал бар. Биз эреже боюнча биринчиде бөлүү амалын орундауыбыз керек. Биринчи эсептеп мына жерге жазайык. Бөлүү амалын орундайтын болсак, оң санды терс санга бөлген, оң санды терс санга бөлетин болсак, натыйжеси терс сан болот. Энди 56-ны 7-ге бөлетин болсам 8, я? Косу 3. Минус 8 косу 3 дегеніміз 3-ден 8-ді азайт деген сөз. 8-ден 3-ді азайтатын болса, минус 5 болады. Екінші есебімізді шығарайық. Екінші есебімізде біз мына жерде көбейту амалын орындап алайық. Екеуде минус сандар, е? Минус 8 бен минус 5. Минус санды минус 8, минус санмен көбейтетін болса, нәтижесі плюс сан болады. 8-ді 5-пен көбейтсем 40. Қосылған 75-ді минус 15-ке бөлген. Оң санды теріс санға бөліп тұр. Оң санды теріс санға бөлетін болсақ, нәтижесі теріс сан болады. 75-ті 15-ке бөлетін болсам 5. Тең 40. Мына жерде қараңыздар. Оң сан, мына жерде плюс, минус. Плюс пен минус бізге минусты береді. Яғни 5. 40-тан 5-ті азайтсам 35. Үшінші есебімізді шығарайық. Алдымен біз жақшаның ішін орындауымыз керек. 12-ден 28-ді азайтатын болса, минус 16 бөлінген минус 4 көбейту 5. Мына жердегі екеуде минус сан, минус санды минус санға бөлетін болсам, плюс сан шығады. Таңбасын анықтап алдық. Енді 16-ны 4-ке бөлсем 4, көбейту 5. 4-ті 5-пен көбейтсем 20. 4-ші есебіміз. Жақшаның ішін алдымен орындаймыз. Жақшаның ішінде 2 амал бар екен, азайту және бөлу амалы. Біз бірінші бөлу амалын орындайық. Мына жерге жазайын. 19-дан азайтамыз, 2-ні азайтамыз, 18-ді 3-ке бөлсем 6. Тең. 19 азайтамыз, 2-ден 6-ны азайтатын болсам минус 4. Тең. Мына жердегі минус пен минус бізге плюсты береді. Олай болса 19 қосу 4 болады. 19-ға 4-ті қоссам 23. Ал енді 5-ші есебімізді шығарайық. 5-ші есебімізден минус 60-ты 15-ке бөлейік. Біреуі теріс сан, біреуі оң сан. Теріс санды оң санға бөлетін болсақ, нәтижесі теріс сан болады. 60-ты 15-ке бөлетін болсам 4, қосылған 7, көбейтілген. Жақшаның ішін алдымен орындаймыз, е? 6-тан 14-ті азайтатын болсам минус 8. Тең минус 4 қосу. Көбейту амалын бірінші орындайық. Біреуі оң сан, біреуі теріс сан. Оң сан мен теріс санды көбейтетін болсам, нәтижесі теріс сан болады. 7 мен 8-ді көбейтсем 56. Тең. Екеуде теріс сан, е? Теріс санды теріс санға қосып тұр. Теріс санды теріс санға қоссақ, теріс сан шығады. 4-ке 56-ны қоссам 60, яғни минус 60. 6-шысы. 6-шысын жазамыз. Минус 11 көбейту. Жақшаның ішін алдымен орындайық. 5-ден 9-ды азайтсам минус 4 болады. Азайтылған. 60-ты минус 12-ке бөлейік. Біреуі оң сан, біреуі теріс сан. Оң санды теріс санға бөлетін болсақ, нәтижесі теріс сан болады. Енді 60-ты 12-ге бөлсем 5. Тең. Мына жерде көбейтіліп тұрған санымыз екеуде теріс сан, я? Теріс санды теріс санға көбейтетін болсам, оң сан шығады. Ал енді 11 мен 4-ті көбейтсем 44. Мына жердегі минус пен минус бізге плюсты береді, қосу 5. 44-ке 5-ті қоссам 49. Біздің осымен 520-шы есебімізде бітті.